Жаңа жыл мерекесі қарсаңында Түркістан облысындағы газбен қамту мекемесінің мамандары төтенше жағдай қызметкерлерімен бірге рейдке шықты. Мақсат аймақтағы газ тұтынушы елді мекендерде оны қолдану ережесінің сақталуына көз жеткізу. Бұл рейдтік шара барысында жасалған жедел түсірілім. Көбі ирандық алды ашық пештің мұржасынан шығатын ауа сору жолын қолдан жасап алған. Бұл өрескел заң бұзушылық болып саналады дейді мамандар. Өздеріңіз көріп отқандай, тұрғынның газ қолдану пеші, яғни дұрыс жалғанбаған, дұрыс қолданылмаған, яғни бұл тікелей кезекте, бірінші кезекте адамның өзінің өміріне, осы тұрғындардың өзінің өміріне қауіпті. Өздеріңіз байқағандай, бұл территорияда балалар отыр. Яғни деректерге сүйенетін болсақ, уланған адамдардың көпшілігі ол жасөспірімдер мен жас балалар. Кілтипан шыққан үй иелері газ беруді тоқтатпауды өтінеді. Қатені түзейміз дейді. Бірақ газ қызметінің мамандары заңнан аттай алмайды. Ереже бойынша акт толтырып газ беру жүйесін өшіреді. Бір қызмен тұрып жатқан мына келіншек дәл осындай жағдайға тап болды. Өйткені былтыр екеуі де иіс тиіп ауруханаға түскен екен. Бірақ үй иесіне бұл да сабақ болмапты. Нарушение получается. Біздің мақсат мұндай үйлерді анықтау ғана емес, осы арқылы газды қолдануға немқұрайлы қараудың соңы қайғылы жағдайға соқтыру мүмкін екенін еске салу. Сондықтан тұрғындардан мұржаларын мұқият тексеруді сұраймыз. Газдан уланудың алғашқы белгілері бас айналып адамның құсқысы келеді. Үй ішінде газ бірнеше минуттың өзінде дұрыс қолданылмаса, осындай оқиғаға тап боласыз. Селқостықтың соңы орны толмас қайғыға душар етеді. Түркістан облысында осы айда 3 адам газдан уланып мерт болған. Тағы үшеуі ауруханаға түскен. Оңалтай Қуандық, хабар 24, Түркістан облысынан.